Табыс табудың тағы бір құйдырқы түрі. Қарағандыда жасөспірімдер көлік соғып кеткенде кейіп танытып, жүргізушілерден өтемақы талап етуді әдеткен алдырған. Толығырақ тілші тарқатсын. Бұл видеода жолға бір адамдардың шығып жүргенін көруге болады. Жасанды жол көлік оқиғасын жасап, жүргізушімен жаға жыртыса бастайды. Полиция департаментінде оқиғаға қатысушылар анықталды, бір-біріне талаптары жоқ деп жауап қатты. Дегенмен автомотор белсенділер қозғалысы өкілдерінің сөзінше, бұл оқиғалардың басты мақсаты жүргізушілерден қаржы талап ету. Сол себепті барлық көлік иелеріне жаяу жүргіншілер жолағының жанында ақырын жүруге кеңес береді. Бросаются под колеса, стараются. Көліктің астына қасақана түсіп, өздеріне азынаулақ зардап тигізгілері келеді. Кейін жүргізушілерден ақша талап етіп, жеңіл ақша табады. Алайда бұл өз денсаулықтарына қауіпті. Жолдағының барлығы кәсіби жүргізуші емес. Біреу байқамай қатты зардап тигізуі мүмкін.